Кемербастау Түркістан облысы Түлкібас ауданындағы шағын ауыл. Кемербастау ауылдық округінің орталығы. Аудан орталығы Тұрар Рысқұлов ауылынан оңтүстікке қарай 13 шақырымдай қашықтықта жатыр. Кемербастау ішімдіктен бас тартқан үлгілі ауылдардың бірі. Мұндағы дүкен сөрелерінен ешқандай да спирттік ішімдік таба алмайсыз. Жеке кәсіпкерлер мен ауыл тұрғындарының ортақ шешімі арқылы арақ шарап сатуды түбегейлі тоқтатқан. Енді арақсыз ауыл жобасы бойынша бізде негізде бұл ауылда көпшілік уағыз насихат жүргізіп, бұл мәселелер жайында көп деп айтылады. Және бізде арақ шарап сатылу мынау дүкендерде біз осындай келісіммен келіп сатылмасын деген ниет білдіріп жатырмыз. Ал енді бұл сатылуға тыйым салынады деген ниеттеміз. Енді жақсылық бір Аллахтан, ауылымыз тыныш, субханаллаһ бәрекет тағала, жастарымыз иманды, мешітке келіп құлшылық ғибадаттарын өткізеді. Сауапты салих амалдарды нәсіп етсін дейік. Елді мекендердегі білім беру ошақтары мен балабақшалар заман талабына сай болуы басты назарда. Соның бірі ауылда 1932 жылы негізі қаланған Сабыр Рахымов атындағы жалпы орта мектеп биыл толықтай күрделі жөндеуден өткен. Шағын ауылда Зәулім мектеп алыстан мен мұндалап тұр. Бүгінде оқу ордада 200-ге тарта оқушы білім алуда. Айта кетейік, тіпті жаз мезгілінің өзінде мектепте түрлі үйірмелер жұмыс істеп, мектеп есігі ауыл жастарына айқара ашық болған. Тек қана мектеп оқушылары үшін ғана емес, ауыл жастары үшін де аптасына 3 күн кешкі мезгілде мынау спорт залымыз ашық. Волейболдан келіп, ауыл жастары бос уақыттарында спортпен айналысады. Үлгілі ауылдардың қатарына қосылу үшін біздің ауылдың жастары біріншіден мынау мектепте оқушыларға нашақорлықтың алдын алу, мынау темекі шекпеу, алкогольді ішімдіктерді ішпеу мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Ол біздің мектептің медигі, медбикесі арнайы өзінің бағдарламасымен балаларға баяндамалар оқиды. Тәрбие жөніндегі орынбасар, әлеуметтік педагогтарымыз да бұған үлкен атсалысып жатыр. Жалпы Кемербастау ауылдық округіне қарасты 7 ауыл бар. Ауыл тұрғындарының негізгі кәсібі мал және егін шаруашылығы. Елді мекеннің әлеуетін арттыру мақсатында шағын және орта кәсіппен айналысатын тұрғындарға мемлекет тарапынан бірқатар көмек берілуде. Кемербастау ауылының тарихы ол 29 жылдан басталады. Қалғоз болған кезде, алғаш кезде ауылда тек қана мектеп жұмыс істейді, айлықпанан магазин жұмыс істейді, медиктер жұмыс істейді. Содан кейін бәрі кәсіпкерлер. Астам негізінен солар. Сол жылдан бастап құрылған кезде бабамыз әр 10 үйден кейін өрт қауіпсіздігін жол алдырған. Мынандай. Сол жолдардың асфальті ен түсті, бел түсті. Осы мына әкіміздің арқасында Құланбет Бекзат осы дәвіцетті 2 жылдан бері сөйтіп қазір біздің мына қосымша жанама көшелердің бәрі асфальт қазір. Соман бізде ешқандай не жоқ, мақтана аламыз. Қуанышты бәрі елдің бәрі де. Су бар, свет бар, газ бар. Газды да анау уақытысында біздің бір кісіміз темір жолдың астынан өткізген. Союздың кезінде. Ол кезде өткізбейтін заманда. Енді сондай жетістіктеріміз бар. Мектеп жақсы өткен жылы бәрін ремонттап, сыртын бәрін қаптап берді. Садигіміз жақсы. Тынымсыз тіршілігімен ырысы тасып жатқан Кемербастау ауылы күн санап көркеюде. Бүгінде ауылда 1000-ға жуық тұрғын бар. Шағын ауылда жұмыссыздық мәселесі де оңтайлы шешімін тапқан. Себебі тұрғындардың басым көпшілігі жеке кәсіппен айналысады. Ал елді мекеннің үлгілі ауылдар қатарына ену үшін тұрғындар ауыл тазалығына баса мән беруде. Мен ойымша үлгілі ауыл таза ауыл болу керек қой біріншіден. Тазалықтан басталады ғой барлығы. Біздің ауылдың қариялары ауыл тұрғындарына әрқашан айтады. Бірінші, аулаларыңыз тазалаңыздар. Екінші, жүрген жерлеріңізде жаңағы күл қоқысты жолға тастамаңыздар. Үшінші, жаңағы өздері бала шағасына мектепке келіп жаңағы қариялар. Жаңағы таза ауыл болу үшін, жаңағы тазалық кішкентай балдардан басталады ғой.
барлығы жаңа күл қоқысты бізде тастайтын орынға тастайды, урнаға. Мен ойлаймын, енді ауыл таза болса, сөйер енді таза ауыл содан кейін болады ғой деп. Бізде үш көше бар. Жаңа К лес көшесі деген Құрманұлы лес көшесі, жаңа мына жақта Балтабай Төлеген көшесі, жастар көшесі. Ауылда 100% асфальт жол. Округтың барлығында негізгі көшелердің бәрінде түнгі жарық бізде. 100% газдалған, 100% мөлдір су программасы бойынша ауыз сумен қамтылған. Жол жақсарып, тұрмысы түзілген ауылда қалаға аңсасы ауған адамды кезіктірмедік. Жалпы Кемербастау ауылында тұрғындардың тұрақтап қалу үшін барлық жағдай жасалған. Қаймағы бұзылмаған ауыл өмірінен ажырамай, кәсіпкерлікті дөңгелетіп отырғандар қаншама.